Армысыздар, құрметті көрермендер. Бүгінгі таңда құндылықтар жүйесінде оқу білімді бәрінен жоғары қойған ұлт қана шынайы табысқа жете алады. Сондықтан кәсіби білікті маман дайындаудың ең негізгі талабы бұл біліктілік пен білім сапасы. Бүгінгі таңда жоғарғы оқу орнындағы білім әрі қарай зертханалардағы тәжірибеге ұштасып, жастардың өресін кеңейтіп, ғылыми зерттеулерге жол ашуда. Қазіргі кезде Қазақстанның жаңғыруы мен бәсекеге қабілеттілігіне жастарымыз қаншалықты үлес қосуда? Біздің әріптестеріміз осы бір маңызды сауалға жауап іздеп көрген еді. Назарымыз экранда болсын. Ел болашағы ізденпаз білімді жастардың қолында. Сондай жастарымыздың бірі есімі 100 жаңа есім жобасына енген Диас Тастанбеков. Ол бүгінде бірнеше жобаның аясында өзінің әріптестерімен бірге еңбек етуде. Топырақсыз жұмыс істейтін жылыжай жобасы аясында қызмет атқаратын ол, бұл тәсіл арқылы өз ресурстарымызды үнемдейміз дейді. Арман Тосқанбаев Еркебұлан Маралмен бірге қолға алған жобаның ерекшелігі өсімдіктер аэропоника жүйесі арқылы өсірілетіндігінде. Олардың 300 шаршы метр жылыжайлары Қарағанды қаласында орналасқан. Жоба авторлары болашақта топырақсыз жұмыс істейтін жылыжайларды өзге өңірлерде ашуды жоспарлап отыр. Ол жылыжайда біз руккола және базилик деген шөпті өсіреміз. Неге десеңіз, өткені олар тез өседі, олардың өсіру үдерісі күрделі емес, және бағасы өте тиімді. Ол өзінің досы Шыңғыс Ахметуллаевпен бірге ракета жасау арқылы химия, физика және өзге де салаларда оларды қолдану мүмкіндігін зерттеп, мектеп оқушыларына үйретуде. Ракетаны жасау үшін, ракетаның моделін өзін жасау үшін, ол химиядан, физикадан, математикадан кем болғанда бір сәл-сәл нәрседен үйрену керек. Сонда ол сала аралық бағыт. Сол сала аралық бағыт және оқушыларды, балдарды қызықтыра алатын. Сонда ракета қызыққан адам физика, математика қызығады. Жастардың білім ғылымға деген қызығушылығын арттыруды қолға алған Диас тек мектеп оқушыларымен ғана шектеліп қалған жоқ. Ол YouTube арқылы жастарға ғылым саласының түрлі бағыты бойынша сабақ береді. Ғылымға бет бұрғандар үшін бұл таптырмас мүмкіндік. Жаста болса, білгенімен бөліссем, оларды ғылымға тартсам, қазақ қоғамына тың ғылыми жаңалық енгізсем деп жүрген Диастың алға қойған мақсаттары жетерлік. Ертеңіне сеніммен қараған жастардың ел дамуына қосар үлесі зор. Алтынбек, ассаламу алейкум, қош келдіңіз. Жаңа ғана сюжеттен көріп отырсыз, міне қазақтың бүлдіршіндері өнер тапқыштар. Қалай бағалайсыз? Қазақта айтады ғой, заманына қарап өмірге балаларда заманына қарап келеді деп. Қазіргі жастар әлбетте мына жаңа технологияны меңгерген. Осыдан бір 20 жыл бұрын мына біз компьютер дегенді білгенбіз жоқ. Оны ешкім үйреткен де жоқ. Компьютерлер үлкен бір яшік сияқты болатын бұрын компьютерлер. Қазіргі не чемодан сияқты, одан да кішкентай. Ал оның ішіндегі дүние бүкіл ғаламда болып жатқан жаңалықтар. Ал өсіңді байқаңыздар, бір жарым жастағы жүре бастаған баланың өзі компьютермен ойнайды. Әлбетте, мына генетиктер айтады, талантсыз бала тумайды дейді. Ал ол сол талантты аша білу, талантты білу, ол біріншіден ата-ананыкі, екінші мектеп, үшінші қоғам. Осының нәтижесінде мысалы біз білімді ұрпақ даярлаймыз. Өте күшті. Қымбатты көрермендер, Қазақ қыздар педагогикалық университетінің ұстазы, белгілі генетик Алтынбек Сартаев ағамыз бүгін бізде студияда қонақта. Алтынбек аға, тағы да қош келдіңіз студиямызға. Жаңа мынау ген деп қалдыңыз. Қазақ енді оны тек деп айтып жүр ғой. Екеуі бір ғой. Текті деген сөздің өзі ол бір сөз мағынаны білдірмейді. Ол көп мағынаны білдіреді. Текті деген сөз көп жақсы дүниенің, парасаттылықтың жиынтығы. Ол жаңағы ортаның әсері болып жатқан. Ол жаңағы мысалы атын болсақ, біздің өзі ата-бабамыздан ұрпақтан ұрпаққа беріліп келе жатқан адами қасиеттердің жиынтығы деп айтуға. Мен солай ойлаймын. Тек дегеннің өзі. Тек дегеннің өзі. Ал енді ген деген ол биологиялық. Ол биологиялық тұрғыда қарағанда ол белгілі бір мысалы қасиетті белгіні
ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп отыратын материалдық зат. Ген дегеніміз ол ДНК дезоксирибонуклеин қышқылының бір кесіндісі деп айтуға болады. Яғни біздер қазақтар көбіне ген мен текті балама деп жүрміз. Айналып келгенде тектің ұғымы тереңірек. Тектің ішінде тек қана жанды биологиялық қана қасиет емес, басқа да ортадағы қасиет, мына әлеуметтену де, тектің ішінде жа өзіңіз айтпақшы, қала бір типтен мәртебенің өзі де шартты түрде мына пәленше деген бидің ұрпағы бұл текті деп те айтып жатады ғой бізде. Яғни тек дегеніміз анағұрлым тереңірек, ал ген дегеніміз жа өзіңіз айтпақшы, бұл таза биологиялық белгілер мен қасиеттерді бақылайтын ұрпаққа беріп отырған молекула ақпарат. Жазушының баласы жазуға бейімділігі бір таман жақында болып тұрады. Етікшінің баласы етік тігуге анағұрлым қабілеті жоғары болып тұрады. Шартты түрде. Менің мысалға өте шешен оратор болатын болсам, осы менің шешендік ораторлық қасиетім менің геніммен, биологиялық жолмен менің балама, ұрпағыма беріледі ме, берілмейді ме? Беріледі. Генетикалық фактор. Ол әкеден, шешеден берілген фактор. Екінші фактор тәрбие. Дұрыс па? Үшінші фактор педагогика. Осы үшеуі тең болатын болса, онда біз қазіргі мысалы тұлғаны тәрбиелей аламыз болашақ. Сондықтан да біздің қазіргі қойып отқан мақсатымыз да, сіздің жүргізіп отқан тақырыбыңыздың да мақсаты не? Ол жаңағы өскелең ұрпақты соның жақсы жақтарын алып, соны әрі дамыту деп ойлаймын. Өте керемет. Алтынбек аға, жаңа талантсыз бала болмайды дедіңіз ғой. Әрбір бала талантты. Бірақ әрбір бала талантты бола тұра, әрбір баланың бойында қабілет деген дүние бар. Осы қабілет бұл генмен келетін дүние ғой. Иә. Yeah. Генмен келеді. Яғни сенің әкеңнің, шешеңнің, атаңның қажырлы еңбек етуі, жаңдай арлы істер жасауы оның бойына ген болып қалыптасады да ұрпағына беріледі. Ұрпағы дәл сол салаларда еңбек етуге қабілет жоғары болады. Солай ғой. Мысалы, Димаштың папасы мен мамасын алып көріңіздер, екеуі де әнші. Ал енді сол екеуінің жақсы гендері үйлесіп, ана ұрпағына беріліп отыр. Соның жаңағы несі қабілеттігі сондай жоғары, әке шешесінен де биік ол. Абылай ханның 30 ұлы бар дедіңіз. Өзі Уәли хан 1781 жылы әкесі қайтыс болған кезде орыстың патшасымен қат алмасқанда жазады. Абылайдан тараған 30 ұл 40 қызбыз дейді. Бірақ та Абылайдың бойындағы қабілет, қасиет, өмірлік жинаған тәжірибе 30 ұлының бәріне бірдей берілген жоқ қой? Бермейді. Неге? Ол анасына байланысты. Келістік. Шартты түрде енді үлкен баласы хан болған Уәли мен Шыңғыс інісі екеуі бір анадан. Сайхан деген Қарақалпақтың қанның қызынан тарады. Адамда 40 мыңдай ген бар дейді. Бойында. Шешеде 40 мың бар, әкеде 40 мың бар. Соның 40 мыңның мысалы жаңағы балаға берілетін 50-50%-тен беріледі мысалы атымыз. Ал енді жақсы гендер, олар кейбір жағдайда мысалы атын болса, көрінбейтін жағдайда болады. Кейбіреулер көрінетін жағдайда болады гендердің. Мысалы атын болсақ, әншілердің жаңа балдары мысалы атын болсақ, ол ерте көрінеді. Неге дейсің, оның қабілеті, ана қабілетсізге қарағанда басым болып тұрады. Сондықтан көрінеді. Кейбір жағдайда мысалы атын болсақ, ол келесі ұрпақ немересінен көрінуі мүмкін. Мұны бір орыстарда сөз бар, жаңағы мысалы атын болсақ, таланттылық өзінің ұрпағында көрінбей, немересінде көрінеді деген бар. Біздің жаңағы айтып отырғанымыз тегіміздің негізгі бүкіл жақсы қасиеттің бәрі текте, генде. Мен мысалы ән айта алмаймын. Менде ол жоқ, ген жоқ. Менде жоқ. Қанша мені дайындасын, менен әнші шықпайды. Дұрыс па? Ол үшін сол әншінің өзінің бір жағынан тегінде бір қасиет. Соған байланысты оның жаңағы әннің шығу мүшелері. Мынау жаңағы мынау нелер тамақтың голосовой связь дейміз ғой. Олардың өзі бейімделу керек қой. Өзі бейімделу керек. Енді қараңыз, Алтынбек аға, сіз әнші емессіз. Осы геннің
жақсы болатын ба, сол кен бәрі, соның іс-әрекеті бәрін жөндеп қояды ғой, бүйтіп айналды. Қандай керемет. Мынау Роберт Грэхэм деген американдық зерттеуші эксперимент жасаған екен. Эксперименттің жобасы былай, 200 Нобель сыйлығының лауреаттарының ұрығын әйелдерге салған. Бірақ та содан туған балалардан бір сондай данышпандық қасиет байқалмапты. Балалар өсе келе. Бұл да жаңағы негізінен тәрбиеге байланысты болып тұр ғой көп нәрсе. Біздің ғасырымыздың басында Гальтон деген кісі, Гальтон ағылшын. Гальтон біз жақсы ұрпақ алу үшін мынау жастарды бір-біріне үйлендіруіміз керек. Талантсыз жастарды. Талантсыз керек жоқ. Ол ғылымды Евгеника деп атаған. Евгеника деген. Соның нәтижесінде мысалы алатын болсақ, жан Гальтонның сіз айтып отырған мысалы. Неге солардан мысалы алатын болсақ, ол адамдар болмады деп. Бұнау жақсы гендер мен дарынды гендердің өзі де ол сирек кездеседі. Ол сол гендердің екінші дарынды генмен кездесуі мысалы. Ол жаңағы әйелдің бойындағы мен еркектің бойындағы екі дарындың бүйтіп кездесуі ол да теорияға байланысты. Сондықтан да ол жаңа бірде болып, бірде болмауы сондықтан. Өте жақсы. Алтынбек аға, сізге көп-көп рахмет. Біз сізге шығармашылық табыстар тілейміз. Әрқашан тек қана биіктерден көріңіз. Ал қымбатты көрермендер, біздің арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Құрметті көрермен, қазақ жерінде 19-шы ғасырда ғарыш пен болмыстың сырларын, жаратылыстану мен өзге де ғылым саласынан терең білім берген оқу орындарының бірі Семейдегі Ахмет Риза мешіт медресесі болатын. Фейсбукте ашылған біздің хабарымыздың киелі мекен Сакралды Қазақстан атты парақшасында Құралай атты көрерменіміз бір кездегі Ахмет Риза мешіт медресесі жайлы өз ойын былай деп жариялаған екен. Бұл жерде дала данышпаны абай білім алған. Ахмет Риза имам түркі, араб, парсы тілдері және шығыс поэзиясы мен сөз өнерінің заңдылықтары, математика, жағрафия, жаратылыстану пәндерінен дәріс берген. Абай өзі білім алған уақыттың ішінде шығыс тарихы мен философиясын, тілін, поэзиясын жетік меңгеріп шығады. Парсы тілінде өлең жазатындай дәрежеге жетеді. Ахмет Риза медресесінен дұрыс ғылыми бағыт алған Абайдың көзқарасы жан-жақты дами отырып, ғұламалық танымға негіз қалады. Абайдың данышпандық, ойшылдық қабілеті дәл осы жерде қалыптасқан анық. Бүгінде Ахмет Риза мешіт медресесі ұлылардың рухын асқақтатқан Семейдегі киелі орындардың бір емес, бірегей екені анық. Құрметті көрермендер, Қазақтың киелі жерлері жайлы өз ойларыңызды біздің парақшамызда жариялап отыруларыңызды өтінеміз. Енді осы орайда Шығыс Қазақстан облысының киелі орындарының үздік бестігіне тоқталғанда жөн көріп отырмыз. Назарымыз экранда болсын. Шығыс Қазақстан облысындағы киелі орындардың тағы бір үздік бестігі – Шілікті қорымы. Шілікті қорымы Шығыс Қазақстан облысы Зайсан ауданының аумағында орналасқан, ұзындығы 80, ені 30 шақырым. Археологиялық қазба жұмыстары кезінде табылған жәдігерлер біздің дәуірімізге дейінгі 1000 жылдыққа тән көне мәдениеттен құнды ақпараттар береді. Шіліктіде Сақ Үйсін тайпаларына тән 200-ден астам ескерткіштер бар. Аблакит ғибадатханасы. Бұл кешенді ескерткіш жоңғарлардың Қазақ даласында ішкерілей еніп қысқа уақытта өмір сүрген кезеңнен хабар береді. Ғалымдар Аблакит кешені кезінде буддизмге табынғандардың ғибадатханасы болған деген болжамға тоқтаған. Ескерткіш 16-шы ғасырға тән құнды жәдігер болып табылады. Мұзтау шыңы. Басын қаршылған мәңгі мұздықтар мекені Мұзтау Қазақстан мен Ресейдің шекарасында орналасқан. Киелі мекеннің қойнауы аңыз бен тарихқа толы. Көк тәңіріне табынған біздің ата-бабаларымыз Мұзтауды береке мен молшылықтың тәңірі Ұмай ананың киелі мекені санаған. Күні бүгінге дейін бұл жерді халық кие тұтады.
Зейнолланың кесенесі. Зейнолланың кесенесі деп аталатын сәулет өнерінің теңдессіз туындысы Шығыс Қазақстанның Шілікті ауылынан 5 шақырым жерде орналасқан. 20-шы ғасырдың басында Бұрынбет руын аға сұлтан Зейнолла Бұтабайұлы басқарған. Зейнолланың әкесі Бұтабай би Құнанбаймен құрдас Меккеге бірге барған. Ал Зейнолла халықтың жаз жайлауын, қыс-қыстауын патшаның белсенділеріне бермей алып қойған. Сол үшін ұзақ жыл қамауға алынып, тергелген. Ел тендігі, жер тендігі турасында Әлихан Бөкейхановпен хат жазысқан қазақ зиялыларының бірі. Ырғызбай кесенесі. Ырғызбай Досқанұлының кесенесі Шығыс Қазақстан облысындағы Кіндікті ауылына баратын жолдың бойында тұр. Аңыз бойынша Ырғызбай Досқанұлы өзі әулие, тамыр ұстап аурудан анықтаған. Сынықшы, дәрілік шөптермен түрлі ауруларды емдейтін қасиетті адам болған. Бұл күнде Ырғызбайдың киелі мекенінде болған адам бүкіл ауруынан құлантаза айығып, сауығып қайтады. Бұл жер қазақтар үшін қасиетті. Құрметті көрермен, қазақтың рухани мәдениетіне орасан зор үлес қосқан ойшылдардың бірі Шәкәрім Құдайбердіұлы. Шәкәрімнің философиялық көзқарасы ұлттық философияның қалыптасуына зор ықпалын тигізген құбылыс деп мойындауымызға болады. Бүгін Шәкәрім бабамыздың философиялық ой тұжырымдары туралы сұхбатымызға Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының бас ғылыми қызметкері, филология ғылымдарының докторы, профессор Айгүл Ісмақова ханым шақырып отырмыз. Айгүл ханым, қош келдіңіз студиямызға. Саламатсыз. Бүгін мынау қазақтың сондай ғұлама тұлғасы Шәкәрім бабамыз туралы сөз қозғап отырмыз. Енді мысалға Шәкәрімді ақын дейтіндер оның жаңдай қалқаман мамырын еске түсіреді. Шәкәрімді тарихшы дейтіндер оның жаңдай қазақ-қырғыз хандар шежіресін еске түсіреді. Ал енді Шәкәрімді ойшыл философ дейтіндер оның үш анығын еске түсіреді. Осы трактат жайлы, трактат деуге болады ғой? Осы үш анық жайлы айтып берсеңіз. Шәкәрімнің жаңағы үш анығы ол бүкіл өмір бойы Абайдан алған ілімін жан жақта қажылыққа барғанда Стамбулда кітапханада оқыған бүкіл кітаптарын Аристотельден бастап бүкіл батыстық философияны оқығаны бар үш анықта жазылып тұр. Аристотель былай айтқан, батыс философтары былай айтқан деген сияқты келіп, ал қазақ қалай түсінеді? Қазақ қазақ болып қалу үшін оған не басты қасиет? Адамның жаны бар, тәні бар деген Абайдың ойын Шәкәрім жалғастырып, ал қазаққа мынау қажет деп, ар ұждан, ар ілімі қажет дегенде осы шанықта анықтап береді. Және осы жылдары Лев Николаевич Толстой Мәскеуге хат жазып, ол Мәскеуге Толстойға хат жазып, оның хат алысуын себеп болған, бәріңіз білесіздер, Шәкәрім Құдайбердіұлының бөлесі Әлихан Бөкейханұлы Мәскеуде тұрып себеп болған. Және Шәкәрімнің осы біз енді философ дейміз, ойшылдық жолға түсуіне себеп болушы бірден бір әуелі Абай, әрине одан кейін Әлихан Бөкейхан Мәскеудегі сол кезде дүниежүзінде шығып жатқан бүкіл батыстық ілімдерді алып келіп, ал енді осы туралы жазатын сіз ғана болуыңыз керек, Абайдың ізбасарысыз деп тапсырма беріп, рухани бір ақылдасатын адамдар болады ғой. Сондай әңгімешіл сырласы болған Әлихан Бөкейхан. Әлихан Бөкейхан. Енді мынау Шәкәрім атамыз үш анықта, енді жаратушы дейді, адам дейді, және адамның ары жұданы дейді. Осында үш анық деп береді, солай емес па? Yeah, yeah. Дінге қатысты да өте күшті. Айтады, ноқтасыз оймен тексердім, бояулы діннен сескендім, дін шатағын көп көрдім дейді. Яғни мынау сол кездің өзінде қала берді 20-шы ғасырдың басы, 19-шы ғасырдың аяғында да діннен шатасқан жеріміз көп болса керек. Сондықтан жаратушыны тану, адам, ал жаратушыны тану үшін ар ұжданның маңыздылығы жайлы айтып кетті, солай емес па? Иә, ол міндетті түрде солай. Ахмет Байтұрсынұлы әдебиет танытқышқа былай дейді, қазаққа жазу дінмен бірге келген дейді. Ал осы дін, мұсылмандық дін, сол араб елінде де қазір шиит, сунит деп атқандар біздің жерде де орын алған. Шәкәрім соны айтып отыр. Дін ол бір дін ғой, бірақ соның ішінде ағымдар ол кезде де болған. Бұлардың кезінде де жаңағы діннің әзгі түр, және неше түр бояуын көрдім деп отырғаны, бұл кісі майдалап сыпай айтып тұрған бір заттары, жаңағы шиіттік, сунниттік екі ағымның түрлері осы жерде де орын алған болу керек. Бірақ қазақ ата баба дәстүрін ұстап, қазақи дінді біздің дәстүрімізге бағындырып, мұсылмандықты біздің ділімізге бағындырып, біз осындай мұсылман болғанбыз. Шәкәрім дінді осы Абай досын айтып отыр. Әуелі аят хадис сөздің басы Алланың өздері сөзі рас деп отырған Абай, әрине Шәкәрім үшін басты ұстаз болып қалған. Шәкәрім сол дінді айтып отыр. Ал дінді айтқанда жаратушы ол Алла деп отыр. Жаратушы сіздің жаныңызға
жан есі қылды. Сол жанды таза сақтап өту үшін мына өмірде адамдар неге қиналады? Неге кедергілер сынақтан өтеді? Оған қалай мойынсыну керек? Бірақ адам болып қалу үшін не істеу керек дегенде, Шәкәрім Абайды пікірлесіп, әңгімелесіп отырғандай болып, ар ождан деген бар адамда. Әр адам соны таза сақтап өтуге тырса, бұл дүниеде маңайына да өзіне де және келешек бар екен есте сақтаса, маңайымызда тек ар ілімі деген ілім болса, үкіметтер бақытты болады. Адамдар бір-біріне қиянат жасамайды. Бай мен кедей бір-біріне қарсы тұрмайды. Ізгілікпен әдемі бір қоғам болар еді деп біздің Майқы би, Төле би, Қазбеке, Әйтеке билер айтқан ілімге қайтадан келген Шәкәрім. Бірақ оны үш анық деп анықтап берген. Әсіресе мынау өмірінің соңғы жылдарында қатты қиыншылық көрді. Бір кездері тіптен елден безіп, жұрттан безіп, таудың етегіне барып жалғыз үйде тұрған кездерінде білеміз. Сол кездері, қателеспесем, 1924-25 жылдары Шәкәрімді Мұхтар Әуезовтер қатты Алматыға алдыруға тырысады. Бірақ Шәкәрім атамыз үзілді-кесілді қарсы болады. Неге? Шәкәрім енді алтында Абайдың кеткенін көрді. Абайды жоққа шығарып атқан жаңа үкіметті көрді. Абай феодал, Абай керек жоқ үкіметке деп Абайды жоққа шығарғанда 1905 жылы Абайдың жылына, бір жылына қарсы Әлихан Бөкейхан Мәскеуде мақала жазып, 1910 жылы кітабын шығарып Санкт-Петербургта. Абай қазаққа қажетті бас ақын. Біздің басымыз Абай, рухани қазақ қандай десе, Абайды оқымыз керек деп қорғап атқан кезде Шәкәрім Совет үкіметінің Абайды жоққа шығарып атқан Шәкәрім өзін жоққа шығаратына көз жетіп, жап жас 18-19 жасар Міржақып Дулат пен Мұхтар Әуезовті Алматыға шақырғанда, олардың да басына төніп тұрған қасіретті көріп, Шәкәрім әрине ақылмен елде қалады, қолынан келген зият баласын шетелге аттандырады, басқа елмен бірге көрсін, тірі қала ма деп, бүкіл кітаптарын жіберген, бар жоғын сол күні бүгін әлі сол жақтан іздестіреміз, әлі Шәкәрімнің еңбектері әлі табылған жоқ. Шәкәрімнің өмірі бір әдемі рахат болды деп айта алмаймын, себебі Абайдың аманатымен жайы осы Семейден шығып, қыста шығып, бір-екі жыл жүріп, қажылыққа барып келді. Қайтарда Стамбулға соғып, ол да Абайдың тапсырмасын, бүкіл кітаптарын оқып, және ұшанықта оқыған кітаптар тұр, сілтемелерге келтіреді, бетіне дейін көрсетіп. Сондай сауатты адам қажылықты білімділікпен атқарып, аман-есен келіп, мінекей Совет үкіметі кезінде қиянатқа ұшырап. Біз енді бәрін Сталиннан көреміз ғой, мәселе Сталинде емес, ол жергілікті белсенділер. Әлихан Бөкейхан хаты бар Шәкәрім, сонда жазады, айбалтаның күшімен найзаның ұшымен Совет үкіметіне қарсы тұрмаңдар дейді. Әлихан ылғи қарсы тұрмау жағын айтады. Сондықтан Совет үкіметін қолдамағандықтан ол кісі оңаша кеткен ел келе береді маған. Мен соған кінәлі болып қаламын ба деп, оңаша кетуге басты себеп сол. Басқалар бұл кісіні кінәламас үшін деп. Халық ағылып келе берген ғой бұл кісі. Халық ел ақыл сұрап келген. Бір жұбаныш сөз деп келеді, ақылдасуға келеді. Сондықтан мен енді тікелей ол Мәскеуден біреулерге бұл кісі қиянат жасады деп айтудан қарсымын. Өзіміздің ауылдағы бір шолақ белсенділер шығар, және олар кім екенін айту қажет жоқ қазір. Себебі ұрпақтарының оған түк қатысы жоқ. Бізді Шәкәрімнің бар ілімін алып шықсақ, осы насихаттасақ қазір мемлекеттік қызметкерлерге, бізде мынандай коррупция деген, осы бір қиянат жасау деген, азаят деген ой бар менде. Шетелде мысалы мен лекция оқығанда біздің ақын қазақ романы бар, Әділ Мария деген романның авторы сол кезде Шыңғыстауды кейіпкер қып сөйлетеді. Кәрі Шыңғыстау, сенің осы маңайында қаншама қиянат өтіп жатыр осы заман. Бүкіл анау Шыңғыстан келе жатқан тарихты айтып береді. Шыңғыстауды осы күбірентіп, ақсақал қып сөйлесіп, жылайды екеуі, пікірлеседі. Маңайында адам қалмаған ғой. Сонда айтсам, сонда маған шетелдік студенттерім айтады, қандай ақыл дейсіздер, біздің әдебиетте ондай ақыл сөздер жоқ дейді. Ар ілімі деген шығарған осы ақын жазушы деп оған таңғалады. Қалай ойлап шыққан дейді, бізде ешбір ақын Шекспир, Гёте деп таңғалады, ондай ақылға келмейді. Монтень, енді философтар келген сол кісінің дәрежесінде тұр да, ақыл сөзіңіз деген. Адам адам болып қалу үшін, абыройын сақтап қалу үшін арың бар ішіңде, жаның бар. Жаныңды қиянатқа ұшырама, арыңды сақта деген сөзді аударсаңыз, ағылшынша нақты әдемі таңғалады. Қандай ақылда деп сіздер бар. Қандай керемет. Айгүл ханым, мынау ұждан деген сөз бар, қазақта түсінік бар. Ұғым бар. Енді осы ұжданға қатысты, алғашқы жалпы ұждан деген сөздің өзіне қатысты, негізінен Шәкәрімнен оқимыз, Шәкәрімнен білеміз. Сонда ар бөлек ұждан бөлек қой, екеу бір ма? Ұжданды біз енді бұлай тікелей қазір аударсақ, ол совесть сияқты болып келеді. Ұят сияқты. Ұжданың сіздің ұятыңыз деген сөз.
ар деген одан да жоғары тұрған. Ол ұят пен жаныңызды біріктіріп тұрған, сіз келешекте осы үшін елдің алдына шығып, сіз мысалы бүкіл ұрпағыңыздың алдында жауап беретін бір кез болады. Алланың алдында тұрып деген сияқты. Бүкіл замандастарыңызды көресіз, қиянат істеген адамдарыңызбен бірге сол ар ұжданың алдындағы сот дейді шәкәрім. А осыны ескерсек қазір, осыны замандастарымыздың жүрегіне жеткізсек, біз қандай әдемі ақылды халық екенімізге және бір көзіміз жететін еді. Шетелге осыны айтсаңыз, шәкәріміз осындай деп таң қалады ғой. Бір ақын соншама ойшыл дәрежеге жеткен. Ал ол не үшін ойлап отыр? Сол совет үкіметі кезінде бәрі қырылып жойылып жатыр. Ағайынды бір-біріне қарсы шығып жатыр, атып жоққа шығарып жатыр. Жан жолдасы Әлиханмен пікір алыса алмай отыр. Ол Мәскеуде үй қамағанда отыр. Хат алысуға да болмайды. Толстойдан хат алса, ол хаттар қазір міне 5-6 жылдан кейін ашылады. Толстойдың архиві 1913 жылдан 10. Өз қайтыс болды 9-10-нан бастап 23-23 жылға дейін, 33 жылға дейін тыйым салынған. Шетелмен, басқа ұлт өкілдерімен алған хаттарына тыйым салынған 150 жыл сол енді жақында ашылады. Сол да келеді бізге. Осындай деңгейге жетіп, ақыл алысу деген басқа ұлт өкілімен, Толстой деген орыс әдебиетінің пайғамбары болса налды. Қазақтың келешегін уайымдап өткен азаматтар ғой. Бұл ертең не болады? Жарайды, мен совет үкіметі жерімді таптап құртып отыр. Бірақ қазақ қалай құрып кетеді? Ол құрып кетпес үшін біз не ойлап, не айтып кетуіміз керек ұрпағымызға? Қазақ тілі мен дінін сақтап қалу үшін Абайдан қалған сөзді мен қалай айтып кетуім керек деп жанталасқан хаттары бар. Қандай керемет. Арлымы деген ішқай қазіргі философиялық ұғымда жоқ мәселе. Өз ойлап тапқан сияқты болып тұр. Енді шәкәрімнің басқа тілдерге аударылуы мәселесі қазір қаншалықты? Өкінішке орай тек орыс тіліне аударылып жатыр. Оның тек өлеңдері ғана аударылды. Жаңағы философиялық жаңа мақалалары әлі аударылған жоқ. Себебі мен шамам келмей жатыр. Бірақ келешекте мен ана сабақ бергенде өзім орысша, ағылшынша аударып беремін. Бірақ келешекте бұған қажеттілік бар. Себебі біз өте ақылды, интеллектуалдық потенциал өте мол халықпыз. Яғни егер де қазіргі таңда үш анық ең құрғанда сапалы ағылшын тіліне аударылып жандай насихатталатын болса, бұл кәдімгі қазақ ұлтына деген әлемдегі көзқарасты интеллектуалдық деңгейіміздің үлкен бір айғағы болар. Айгүл ханым, жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, ар ілімі бұл біздің шәкәрімде ғана бар деп. Шетелдің ойшылдары, философтары шәкәрімге дейін бұл мәселені көтерді ма? Жалпы бөлек ар ұғымы деген секілді. Шетелдік біздің батыс философиясы бұны көтерген, сол Аристотель, Дидро болсын, сосын Шопенгауэр. Шопенгауэрді көп оқыған шәкәрім. Ницше. Осы екеуі көтерген ар ілімін. Бірақ Ницше мен Шопенгауэр ол адамның мойнында жырқыштық сана билеп кетеді. Адам ішіп жеуге ғана, бірін-бірін жеуге ғана туған деп сол жақпен кетеді. Шопенгауэр айтады, міндетті түрде мына әлем күйрейді. Біз құримыз адамзат ретінде деп. Ницше одан да жаман нәрсе. Жырқыштық сана адамның құлқын басып тұрады дейді. Осы екеуін оқып сол кездегі замандастарым пікірлескен шәкәрім, жоқ, адам жыртқыш емес, ол жан иесі дейді. Ол жан иесін берген жаратушы бар дейді. Ол жаратушы жан иесі болғаннан кейін оған білінген ұжданы бар дейді. Ұжданнан жаңағы жанды сақтап қалу үшін ар ілімі бар деп. Ар ілімі дегенді жан Шопенгауэр Ницшеден жоғары көтеріліп шығып тұрған шәкәрім ғана. Осыны батыста айтсаңыз, олар келіседі. Шәкәрімнің ар ілімі, мен ойлаймын, осы келешекте де елдің алдына шығып біздің өте ақылды ел екенімізді. Және шәкәрімнің ілімі бүкіл қазақты қазір еңсесін көтеріп жүрген осы ілім деймін. Қазақтар көп түсінбейді, бірақ осы ілім біздің арамызда жүр қазір. Бұл енді мемлекеттік деңгейде насихаттасақ, бізде бәрі бар. Жеріміз бар, пейіліміз бар, Алла Тағала беріп жатқан береке бірлігіміз. Бірақ енді ар іліміне келсек, біз бүкіл әлемге жаңағы осы іліммен шығатын бір ақылды ақыл сөз иелері болып және көрінетінбіз анық. Өте жақсы, керемет. Мынау мемлекет қызметкерлерінің ар кодексі деген шықты ғой бір. Ал нағыз шынайы ар ол шәкәрімде, ол шәкәрімнің үш анығында, яғни бұл қазақтың ар деген сөзіне, қазақтың ұждан деген сөзіне толыққанды түсінік беріп, оның мәнін ашып берген бірден бір ұлы ғұлама тұлға ол шәкәрім. Солай емес па? Дәуірдіұлы. Иә. Айгүл ханым, сізге көп-көп рахмет. Студиямызға келіп құнды ойларыңызбен бөліскеніңізге, бұның барлығы елге керек, қазаққа керек қалай берді. Әсіресе шәкәрім бабамыздың туындыларын ағылшын тіліне, басқа да әлем тілдеріне аудару мәселесі бұл күттірмейтін өзекті дүниелердің бірі екендігі сөзсіз. Біз сізге шығармашылық табыстар тілейміз, әрі қашан биіктен көріңіз. Рахмет.
Ал қымбатты көрермендер, біздің бүгінгі бағдарлама осымен аяқталды. Әрқашан санамыз ашық, рухымыз биік болсын.